Құрметті отандастар, біз өзіміздің кезекті Анхил сериалымызды ары қарай жалғастырамыз. Ол деген сөз платформа CPNet Pro'дағы қазіргі таңда міне, біздегі движенияларды сіздерге көрсете салайыншы демонстрация экраны арқылы. Былай ғой, бізде CPNet Pro платформада жаңағы осындай керемет платформа ашып беріп, қазіргі таңда Омархан Маратұлы жұрттың бәріне осындай ойыншық тауып берді. Ойнамаймын деген менің өзім ойнап отырмын. Ойнамаймын мен, маған ойын керек емес деп отырған менің өзім ойнап отырмын. Енді қараңыз, ойнамаймын дегендер ойнап отырғаннан кейін, ойнаймын дегендер қайтып ойнап отырғанын өздеріңіз елестете беріңіздер. Енді дәл қазір менде платформада 934 смола түсіп тұр екен. Мен смоланы смолаға, менде түсіп отырған смолаға мен дәл қазір құмырсқа сатып аламын. Құмырсқаны қаншалықты көбірек сатып алғанымыз, ол өзіміздің ақшамызды ертерек көбейткенімізге білдір, көбейткеніміздің, көбейтетін мүмкіндігіміздің бар екенінің бір айғағы. Енді қараңыз, біздің смолалар қазіргі таңда жаңағы маған 800 смолаға төрт құмырсқа келеді, себебі менің құмырсқам сәл 200 смолалық құмырсқа, енді сәл блатной құмырсқа деп айтуға болады. Ары қарай мен өзімнің табысымды ары қарай да көбейте беремін. Құмырсқаны қаншалықты көп аласыз, соншалықты өзіңіздің табысыңызды жылдамдатасыз. Енді қазіргі таңда өздеріңізге тағы да қайттан қайталап айтамын: біздің салған 0,01 ECP-іміздің 30%-і сақтандыру қорына кетеді. Ол деген сөз, мысалы, дәл қазір біздің сақтандыру қорында қанша ақша бар? Міне, фондта 134 ECP тұр. 134 ECP. ECP-дің құны дәл бүгінгі күні, мен тағы да көрсетіп кетемін оны, 400 мың болып тұр бір ECP-дің құны. Міне, 400 мың болып тұр тең. Мысалы, 400 мың болып тұр, әркім әрқалай сатып жатыр, плюс 20-25% үстінен процент қосып сатып отырған адамдар бар. Ал негізі платформада жаңағы курсын 4000 деп қойып қойған да платформада. Енді әркім әрқалай өзі біледі, өзінің таңдаған, қалаған курсына сатып жатырған бір адам. Енді біздің фондта қанша ақша бар? 53 миллион 600 мың фондта ақша бар. Ол деген нені білдіреді? Сіз қанша ақша салсаңыз да, бұл жерден сіз ақшаңызды жоғалтпайсыз. Енді біреулер айтады ғой, жаңағы артынан адам кіргеннен ақша түседі деп. Ол дұрыс, кіргеннен ақша түседі, бірақ бұл жерде үлкен математикалық расчетпен ECP utility купон токендарға сұраныс туғыза отырып, қазіргі таңда оның бағасын өсіре отырып, қарапайым халыққа осындай керемет жаңағы стейкинг ретінде осы платформаны қосып берді. Бұл тек қана пока қазіргі таңда біздің платформаға Омархан Маратұлының жіберіп отырған как бы ойын ретіндегі мүмкіндік көрсетіп отыр. Мен сіздерге мынау маркетингті көрсеткім келіп отыр. Мысалы, біз кірдік, айына жаңадан кірген 0,01% жаңағы ой, 0,01 ECP төлеп кірген әрбір партнер кіре салысымен сіз күніне 1%, 5% табыс тауып отырасыз. 1% емес, 5%, кешірім өтінемін. Сонда сіз 30 күнде, жаңағы 30 күнде сіздің табысыңыз күніне 0,01% 24 сағат сайын өсіп отырады екен. Көрдіңіз ба? Сіздің табысыңыз суткасына 0,1% өсіп отырады. Солай сіз жаңағы 30 күнде почти 25% табыс тауып шығады екенсіз. Бұл жаңа платформаның бізге беріп отырған мүмкіндігі. Ары қарай платформада қанша игрок бар, бұл енді Омархан Маратұлының жасап отырған видеосынан осы жерде тоқтатып қойып, сіздерге көрсетіп отырмын. Ары қарай жаңағы қанша utility токенді жаңағы утилизацияға жібергені, страховой фонд туралы, бірінші старт кезінде бір ECP-дің құнын 100 000 теңге жасаған, барлығын айтып түсіндіріп отыр. Одан ары қарай мына жерде жаңағы ары қарай мына бағытты дамытамыз деп отыр. Мысалы, біз дәл қазір мынау Анхилда отырсақ, дәл қазір Анхилда отырсақ, ары қарай стейкинг ECP купон токенға, мынау біз тауып жатырмыз ғой Анхилдан муравейник арқылы, иә, соған бізге осы жасап отырған ойынның ішінде, бұл енді ойын деген аты болмаса, бұл жерде бізге таза технология ақша тауып отыр. Осы жердегі жаңа сироп ретінде түсіп отырған utility купон токендарды бұйырса, бізге келесі стейкингін қосайын деп отыр. Стейкинг деген сіздің ақшаңыз заморозкада тұрады да, сақтап қояды сіздің ақшаңыз, үстіне тағы да utility купон токен түсіп отыр деген сөз. Ол деген сіздің купон токендарыңыздың бағасы Дәл қазір, мысалы, мен кірген кезде 1000 теңге болса, дәл қазір 5000, 6000, әркім әрқалай сатып жатыр ғой. Біреулер 4000-ға, біреулер вообще 3500-ге сатып жатыр. 3500-ға, бірақ енді дәл қазір жоқ. Айтайын дегенім, сіз дәл қазір утилити купон токенді муравейниктен тауып отырсыз ғой. Жаңағы сироптарыңыздың бәрі сіздің табыстарыңыз ғой. Купон токен, утилити купон токен алып келіп отырған. Соны ары қарай сіз болашақта емес, уже осы бір екі күнде қосып қалатын шығар, стейкингқа қояды. Стейкинг ACP-ді ары қарай тағы да көбейтетін стейкингқа қосыласыздар. Ол платформаның ішінде болады, оны ары қарай көре жатармыз тағы да. Одан ол стейкингтен кейін үшінші Анхил Клаб дегенді қосайын деп жатыр. Бұның барлығы келесі бағыттар екен. Осы жаңағы Анхилдың ішіндегі келесі бағыттар, тараулары. Мысалы, біз кітап оқимыз ғой, кітаптың басында кіріспесіне барамыз, иә. Кіріспеден кейін негізгі бөлім, одан кейін тарау, тараулар кетеді ғой. Тура сол сияқты біз Анхил деген кітаптың бетінде кіріспе бөлімінде отырмыз, кітаптың тілімен айтқанда. Екінші стейкинг ACP купон токендары деген ол уже біздің ойынның ішінде отырып, екінші тағы да қосымша бағытынан табыс табамыз деген сөз. Сіз Анхилдан да табыс табасыз, плюс еще стейкингтан да табыс табасыз. Бұл деген сөз, өзінің Сипинет Про платформадағы өзінің бот технологиясына стейкинг купон токендарға сұраныс туғыза отырып, купон токендардың құнын өсіріп, қарапайым халыққа теңгеде табысты көбейтетін мүмкіндік бере отырып, теңгеге шаққанда, қайтадан қайталап айтамын, сіз айына 200% табыс тауып шығып кететін мүмкіндікті беріп отыр. Оның барлығы мынау сіздерге мына процентный соотношениеда, үлестік пайызда, мынау дневной бонус 5%, әр суткасына жаңағы 0,1% қосылып кете береді дегенге байланысты ақпарат. Мынау бірінші жаңағы бірінші план деген мынау ғой, мынау Анхил. Ал уже стейкинг арқылы сіз одан да көп табады екенсіз. Стейкинг арқылы, мен енді түсініп жатырмын бұны, стейкинг арқылы мынау 6% табыс тауып, ары қарай 0,1% үстіне тағы да қосып кете береді сізге. Енді өзім осы Омархан Маратұлының осы жіберген видеосын, осы видеоны тағы да толыққанды көріп шығып, сіздерге қолымнан келгенше жаңағы ақпаратымды жеткізіп отыруға, енді жеткізіп отырамын. Айтайын дегенім, Анхил телесериалын, өзіміздің отандық Bitspace компаниясы шығарған телесериалды ары қарай өздеріңізге жеткізу мақсатында жалғастыра береміз. Енді бізде мына жақта не болып жатыр екен? Бізде платформада осылай адамдар бірі алып жатыр, бірі сатып жатыр. Жаңа біреу ACP сатады, біреу BSNU сатады. Осындай қызу жұмыстар жүріп жатыр біздің платформада. Bitspace купи продай деген чаттарда, купи продай для своих дегендерде де әркім әрқалай өзінің қалаған бағасына сатып, қазіргі таңда өздерінің жаңағы әмияндарын толықтырып жатырған бір адам. Сондықтан біздің командаға қосылғыларыңыз келсе, мен сіздерге еще тағы да мына жерде демонстрация экраны арқылы маркетингті айтып кетпеппін, кешірім өтінемін. Дәл қазір мен сіздерге қысқаша маркетинг туралы қосымша видео түсіру, вот мына осы видеода түсіндіріп кете салайын. Курсты қайтадан қайталап айтамын, осылай көріп отырасыздар. Қазіргі таңда енді платформаның қойған курсы осы болып тұр. Міне, мына жерде 400 000 болып тұр. Ары қарай әр партнер өзі біледі қаншаға сатады, плюс 20-25% үстіне қосып сатуға енді құқығы бар деген сөз. Ары қарай рейтинг арқылы, рейтингті басып, өзіңіздің нешінші рейтингте тұрғаныңызды көріп отыратын мүмкіндігіңіз бар. Осылай партнерлар жаңағы осылай өздерінің рейтинг деген ол күнделікті табыс тауып жатырған партнерлар, осынша табыс тауып отырған партнерлар дегенді білдіреді. Ары қарай, құрметті бизнес әріптестер, өзіңіздің рефералыңызды көргіңіз келсе, реферал туралы тағы да қысқаша айтып кетейін сіздерге. Мысалы, сіз өзіңіздің дәрежеңіз, мысалы, смарт. Смарт деген ол нені білдіреді? Мысалы, сіздің бірінші деңгейіңізде бір активный реферал бар дегенді білдіреді. Бірінші деңгей деген ол сіздің бірінші линияңыз, өзіңіз білесіз. Бір активный реферал деген 0,01 ACP-ға платформаға ақшасын салып, жаңағы муравейниктан құмырсқаларды сатып алды деген сөз. Ал енді токен деген дәрежеге жету үшін сіз күніне 0,05 ACP шығара алады екенсіз. Оны көбейтіп білу үшін, қанша шығаратыныңызды, калькуляторды басасыз да, мысалы, 0,205 көбейтеміз жаңағы қазіргі курспен 400. Енді әркім әрқалай ғой, өзіңіз білесіз, қандай курспен сатасыз, оны өзіңіз білесіз. Тең күніне 2000 теңге шығаратын мүмкіндікке ие болады екенсіз, егер сіз токен деген статуста тұратын болсаңыз. Ары қарай Ол токен деген статуста тұру үшін сізде қандай болу керек партнер? Екі активный реферал, екі деңгейіңізде болу керек, на двух уровнях. На двух уровнях деген сізде бірінші уровень, сізде екінші уровень, иә. Сізде бірінші уровеньде де, екінші уровеньде де екі активный, белсенді рефералыңыз болу керек. Артыңыздан екі партнер тіркелген болу керек, екеуі де 0,01 ECP-ға, жаңағы өзіңіз енді 0,01 ECP-ға кабинетін активация жасап болу керек. Енді өзіңіздің рефералдарыңызды білгіңіз келсе, сіз «Мои рефералы» деген кнопканы басып, міндетті түрде осыны жаңағы өзіңіз қадағалап отырасыз. Өзіңіздің партнерларыңыз, бірінші деңгейіңізде қанша партнеріңіз бар, екінші деңгейіңізде қанша, үшінші деңгейіңізде қанша партнеріңіз бар, осының бәрін міндетті түрде өзіңіз қадағалап, қарайлап отырасыз. Енді, құрметті отандастар, мен сіздерге бізбен бірге, ұзын сөздің қысқасы, бізбен бірге осындай платформада табыс табуға шақырамыз. Біз қазіргі таңда интернет арқылы осындай мүмкіндіктерді сіздерге ұсынып отырмыз, экранның ар жағындағы отырған отандастар. Енді сіздер өздеріңізді мүмкіндіктеріңізді жіберіп алғыларыңыз келмесе, бізге қосылыңыздар. Біріншіден, интернет нарығында қандай хайп болсын, барлық хайптардың алдына түсіп, уже хайптар бұның артына жылап қалып кетіп жатыр. Білген хайптар, әрине, білмегендер енді, әрине, отыр. Сондықтан, құрметті отандастар, сіздердің алдарыңызда осындай өзіміздің отандасымыз Омархан Маратұлы, Bitspace платформасының негізін қалаушы, қазіргі таңда CPNet Pro платформасынан Муравейник Анхел арқылы сіздерге, отандастарымызға, кезекті өзінің IT өнімін ұсынып отыр. Ол платформадағы енді өзім интернет нарығындағы крипто әлемде криптовалютаның құны дәл қазіргі таңда төмен түсіп тұрса, біздің өзіміздің отандық интернет кәсіпкер Омархан Маратұлы өзінің utility купон токендарына сұраныс туғызу арқылы осындай керемет қазақстандықтарға мүмкіндік беріп отыр. Сондықтан, құрметті отандастар, егер сіз жаңа технологиядан өз үлесіңізді алғыңыз келсе, онда бізбен бірге біздің командаға қосылыңыздар, құрметті бизнес әріптестер.